Жаңалық күткен көрермен армысыздар, қасиетті жұмадағы ақпараттардың тізгінінде Бағлан Байкөбек қызы, сурда аударма жасайтын әріптесім Мира Төлен қызы. Алдымен аңдатпа. Түркістан облысында тұңғыш рет видеотороскопия әдісімен ота жасалды. Бәйдібек ауданы Торқалы 90 жылдығын тойлады. Шымкентте жастарды қолдайтын Кемел болашақ қоғамдық қоры ашылды. Түркістан облысында тұңғыш рет видеотороскопия әдісімен ота жасалды. Алматыдан келген дәрігер Тимур Ешмұратов Түркістан облыстық клиникалық аурухана мамандарына жаңа технологиямен ота жасап шеберлік сыныбын жүргізді. Ерекше операция барысында 50 жастағы науқастың сол жақтағы өкпесінің жарамай қалған бөлігі алынып тасталынды. Дәрігерлер отаның сәтті шыққандығын айтып отыр. Ақ қалаттылардың отасына Аруна Пернебекте қатысып қайтты. Түркістан облыстық клиникалық ауруханасына бозөкпемен жылына 70-80 науқас келіп түседі. Науқастар ең алдымен консервативтік ем қабылдайды. Ал егер ем қонбайтын болса, ота жасауға тура келеді. Бүгінгі жасалып жатқан ота осы өкпенің жарамсыз бөлігін алып тастауға бағытталып отыр. Бірақ бұл отаның ерекшелігі жаңа тәсілмен заманауи құрылғымен жасалады. Алматыдан келген маман аймақ хирургтарына шеберлік сыныбын жүргізіп, ескі тәсілді жаңартты. Айта кетсек, бұған дейін ота кеуде ені кесіп ашу арқылы жүзеге асқан. Енді олар эндоскопия құрылғысының көмегімен бар болғаны 3 сантиметрге кесілген кеуде арқылы өкпенің бір бөлігін жылдам алып тастайды. Осы өңірдің өкпесімен ауыратын, кеуде қуысының ауруларымен ауыратын науқастарға көптеген операциялар жасалады. Бүгінгі операциялардың ерекшелігі бұл жаңа технология, торакоскопиялық жолмен кішкене ғана тесіктер арқылы операция жасалады. Өкпені кесу операциялары. Бұл операциялардан кейін науқастар ауруханада көп жатпайды. Егер классикалық түрде жасалған операциялардан кейін науқас 10 күнге дейін жататын болатын болса, бұл науқастар 3-5 күн ғана жатады. Қазір өкпеге жасалған операция жасалады. Науқастың диагнозы бронхоэктаздық ауру. Бұл науқасқа жаңағы торакоскопиялық лобэктомия операция жасалады. Келесі науқаста қатерсіз ісік, өкпенің қатерсіз ісігі. Ол да торакоскопиялық жолмен операция жасалады. Жаңа әдістің бірнеше артықшылығы бар. Мәселен, ота жеңіл жасалып, науқас ауруды аз сезеді. Әрі науқас 2 аптаның ішінде емін еркін жүріп кетуге мүмкіндік алады. Біздің кеуде хирургия бөлімшесінде жаңа паразитарлық эхиногокоз өкпесінен дейді, жаңағы боз өкпемен жатады, бронхоэктаздық аурулармен. Яғни тағы да әртүрлі жарақаттармен кеуде қуысындағы жаңағы және қатерсіз ісікпен жататын науқастар болады. Бұл науқас 6 жылдан бері ауыратын науқас, боз өкпемен, яғни бронхоэктаздық ауру. Пульмонологтарда 6 жылдан бері емделген, емі қонбаған себептен кейін келіп бізге операцияға келіп отқан жағдай. Себебі біріншіден біз мына аудандарда даже бар қалада да десек те жөтелсек барамыз да өзімізше дәрілер іше береді. Аурулар оған микробтары, штамптары чувствительный емес, сол себептен бұл науқастар өте көп бұндай кездеседі. Айта кетейік, мұндай технология оңтүстік Корея, Қытай, ақш және Еуропа елдерінде қолданылады. Аруна Пернебек, Бағдат Төреханов, Айғақ қоғамдық телеарнасы. Берекелі Бәйдібек ауданына 90 жыл Торқалы тойын тойлаған ауданның орталығында бұл күні жалпы құны 1,3 миллиард теңгені құрайтын 3 бірдей спорт кешені пайдалануға берілді. Игілікті шараға Түркістан облысының әкімі Жансейіт Түймебаев пен аймақтан түлеп ұшқан танымал түлектер куә болып қайтты. Одан өзге мерейтойда Бәйдібектің дамуына үлес қосқан бірқатар азаматтарға ауданның құрметті азаматы төс белгісі табысталды. Қарт Қаратаудың баурайында өткен дүбірлі думанды әріптесім Мақсат Тоқсанбай толықтырсын. Мемлекет басшысы биылғы 5 қазанда халыққа арнаған жолдауында бұқаралық спорт пен дене шынықтырудың қолжетімділігін арттыру қажет деген болатын. Бәйдібек ауданының 90 жылдық мерейтойы қарсаңында Шаян ауылында шетел инвесторларының қаржыландыруымен сметалық құны 142 миллион 510 мың теңгені құрайтын жабық теннис корты пайдалануға берілді. Сонымен қатар жастарды салауатты өмір салтына бейімдеу мақсатында заман талабына сай жабдықталған жүзу бассейні мен ашық спорт алаңдары іске қосылды. Ауданның 90 жылдық Торқалы мерейтойының қарсаңында жалпы
жалпы сметалық құны 1 миллиард 300 миллион теңгені құрайтын үш бірдей ойын алаңшасы ашылуына Түркістан облысының әкімі Жансейіт Қансейтұлы да қатысты. Осы Бәйдібек ауданында үлкен питомдық, құс питомдық бар. Соны жүргізіп жатқан арабтың үлкен фирмасы бар. Біріккен араб әмірліктерінен келді. Сол азаматтарға мен үлкен алғысымды білемін. Осындай теннис корты, спорт сарайы және тағы басқа ашық спорт алаңдарын салып берген үшін осы компанияға үлкен алғысымды білдіремін. Өткені аудан орталығы үшін бұл өте қажет болса қорғасын. Және бұндай теннис кортының аудан орталығында өмір жақын түсі еді. Бұл біздің ауданның спорт саласында жастардың спорт айналысы үлкен көмегін береді. Үстіміздегі жылдың өзінде аудандағы спорт мектептерден шыққан 40-қа жуық спортшы облыстық, республикалық, қалаберді халықаралық жарыстарда жүлделі орындардан көрініп жүр. Бүгінде бұларға қызмет ететін ауданда бір спорт кешені мен 5 балалар мен жасөспірімдер спорт мектебі бар. Ендігі жерде тағы 3 спорт кешенінің іске қосылғанына бұрын ауданның тізгінін қолына ұстап біршама тындырымды істер атқарған Батырбек Көшербаев дән риза. Осы қызметке келген кезде осы жерден бір үлкен спорт қалашығын құрамыз, саламыз деген жоспар болған, сол бүгінгінде толығымен іске асып, үлкен қуаныш, мына торқалы тойға үлкен тарту болып жатыр. Бұл жерде мына спорт комплекс салынды, оның жанынан мына жабық теннисін корт болады дегенбіз, жанынан жабық бассейн болады дедік, оның жанынан летний площадкалар, стадион толығымен реконструкцияланды, үлкен бұл жерде ауданның орталығында үлкен сондай бір спорт қалашық тұрғызамыз деген баста сондай бір жоспар болған, сол жоспар бүгінгі күнде іске асып отқанына мен үлкен қуаныштымын. Мына бүгінгі аудан тұрғындарын, аудан жұртшылығын, аудан азаматтарын барлығын ауданның 90 жылдық тойымен құттықтаймыз. Ауданымыз өсе берсін, көркейе берсін. Ауданымыздың, еліміздің жалпы Қазақстан Республикасының алдын қатарларының қатарлы аудандардың бірі бола берсін. Алдымызда бүгін 90 жылдық мерейтой болып жатыр. Бәйдібек ауданында соған орай спорт кешендері салынуда. Ауданымызға өркендеуіне көптеген үлес қосты. Балаларға жүзу спортынан және үлкен теннистен жаңадан спорт кешендері ашылды. Соған біз өте қуаныштымыз. Өзімнің осы үлкен теннистке бірқатар нысандардың ашылу рәсімінен соң зиялы қауым өкілдері Бәйдібек би ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, баба рухына тағзым жасады. Мұнан соң қонақтар шежірелі шаян Берекелді Бәйдібек атты форумға қатысып, өңірдің тарихынан сыр шертті. Басқосуда мінберге шыққан Түркістан облысының әкімі Жансейіт Түймебаев аудан тұрғындарына ізгі ниетін білдіріп, бірқатар ел ағаларына сый құрмет көрсетті. Бүгінгі 90 жылдықтың Бәйдібек атының шаян алауын орнын бөлеп, сондықтан сіздерге бүгінгі тойға екі шапағымен келдім деп айтуға болады. Біреуі облыс әкімінен келді, екіншісі осы Бәйдібектің баласы қайнарбақтың қара баласы ретінде болды. Сондықтан мінекей осы ауданнан шыққан осы белгілі азаматтарымызды тек қана аудан көлеміміз, облыс, республика көлемінде шыққан көптеген азаматтарымыз бар екен. Сондықтан да ең бірінші байлық біздің ауданымызда құрылған, ауданымыздан шыққан азаматтар. Олар кеңес одағының батырлары Садық Әбжапбарұлы, Қарсыбай Сыпалаев, социалистік еңбек ерлері Атабек Сапмырзаев, Әшім Сейдәлиев, академиктер Өмірбек Жолдасбеков, Қазақ мемлекеттік университетінің ректоры болған Шахан Молдабеков, Шақсыбек Сарықбеков, Мәулен Құдайқұлов, Әлихан Бейдібеков, Махат Болатханұлы деген қаншама академиктер. Ақындар Шалқар Әбішұлы, Баян Бекетова, Орынбай Тайманұлы, Айнабек Исанұлы, Қанат Бекберген қызы, Ақмарал Дүйбаева, Біржан Байту, жазушылар Аян Нысаналы, Еркінбек Тұрысов, Жүніс Сақиұлы, Қалаубай, Бағдат Ербалғанұлы, Төрегелді Байтасы, Әлібек Айсұлдаұлы, журналистер Әмірсейіт Әли, Байдулла Қонысбек, Төрегелді Байтасы, Әлі Жирен, Тұлапбек Әбіш, Жарқасын Дәулет, К.
композиторлар Жанғали Меймандосов, Зеберші Оспанова, Шамбек Төлеген, Қалдыбек Құрманалин, әншілер Ермек Абидай, Сәбира Шандраимова, Абдыхан Нұрмұхамбетов, спортшылар Темірбек Шубай, Еркебұлан Шыналиев, Қасымхан Төлебай, Келдібек Шубай. Ал енді өздеріңіз бар екен, арамыз айтып кеткен әкімдер Мас, Құрымбай, Мұрза, Шүкей, Асқар Мұрзахметов. 90 жылдыққа мінекей алыстан, жақыннан, Алматы, Астанадан басқа жерден келіп отыр. Көптеген осы ағайындарды, жерлестерімізді көріп отырмыз. Баршаларыңызға келгендер үшін үлкен алғысымды білдіргім келеді. Шынында осындай тойлар жай той емес, үлкен жетістікпен келген той, үлкен жеңістермен келген той. Сондықтан да осы ортақ тойы құтты болсын. Жазушы Мұхтар Әуезов Шаянға барсаң әншімен деме деп бекер айтпаса керекті. Яғни тарихы өткен ғасырлармен ұштасқан Шаян жері ақындардың мекені. Бұдан бөлек Бәйдібек ауданынан түлеп ұшып, бүгінде ел игілігі үшін қызмет етіп жүрген азаматтар қаншама. Форумда сөз алған ел ағалары киелі мекенді әкімдердің дүкені дейді. Елде қасиетті киелі Шаянның топырағында кіндіктерімізді салған ешкімді ұмытпаймыз. Қызмет бар менің мойнымда шаян көп істеген емеспін, бірақ балалық шаруасын өттім. Жиі жиі келіп тұрамыз. Арыстан қарабастың желі, жусанның иісі еш уақытта қанымыздан кетпей, оны ұмытуға болмайды. Біздің Алғабас ауданында, Бәйдібек ауданында бұрын Алғабаста. Бұл сәмені көп көрелігі жүрейді. Бір жерде статтың несі бойынша, көрсеткіші бойынша бір Ақтас совхозының өзінде 106 батыраны бар. Соның арқасында болу керек осы. Бәйдібек ауданының бізде облыстық әкімдер көп шықты. Бірінші Марс Фазылымыз шықты. Өмірзан Естайұлы шықты. Одан кейін мына Асқарымыз Ахметұлы. Мінекей алдымызда отырған басшымыз Жансейіт Қансейітұлы. Мынау олар жылқы шекті осы жерде азамат деп болады. Жоғалғы шығасы деп. Сондықтан біздің ел аналар көбейе берсін, сондай арсын халқын құсақты. Солар денсаулығы сау бола берсін. Мына жасөспірімдерді сәбилерін дүниеге алып келіп, олар өсе берсін, өне берсін деген тілек білдіреміз айналайын. Мағжан Жұмабаевтың Тұранға жер бетінде жер жеткен бе, түрікке адам затта ел жеткен бе, отты қайрат ұшқыр қиял жұмсақ мінез, түріктің ерлеріне ер жеткен бе дейді. Мен осы Алғабастың бұрынғы соңғы бәйдібектердің тарихын осы ауданға келіп білдім. Бұрын оқытпаған шығар тарихымызды, көрмеген шығармыз. Бұл жердің әрбір күні, әрбір сағаты тарихы. Кез келген ұлтты ұлт ететін оның тілі. Сөзге тоқтаған қалыпыз. Сөзбен дауды да, жауды да жеңген қалыпыз. Адамға Алланың берген үш байлығы бар. Әуелгі байлық денсаулық дейді. Ауру дәріздегенше ауырмаудың жолын іздеп, жас шаяндықтарға біз байқоңыр жамбыл комсомолының қатысы тұрсын күн бәріміз жастар қарын соғып тазы болашақты солса бүгінгі бақыты бер кереметтей қылып араб инвесторларының түрік ағайындарының арқасында кереметтей теңізде қорытты ашты жаңа. Бұл меніңше облыстың ешқандай ауданында жоқ. Қаншама ғимараттар салынды. Сол алтын құрсақ аналардан туған балалардың рахатына бөлінеміз. Ендігі жүз жылдықта бәкен айтқандай жиналғанда қазақтың көп туын аспанға желбірететін Шаянның спортта алтыны қатарда өнерге бұрыннан бар жолын жалғастыратын әнші күйші қазақ сөзінің шешені кереметтей спортшы жастардың рахатына тойына келейік.
Ұлт көшбасшысы 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты халыққа арнаған жолдауында еліміздегі барлық білім мекемелері заман талабына сай жабдықталу қажеттігін атап өткен. Бұл ретте дамудың даңғыл жолына түскен Бәйдібек ауданында биыл 5 мектеп пайдалануға берілді. Мұнан бөлек жергілікті жерде жыл сайын тұрғындардың саны артуда. Осыған орай Шаян ауылында бір пәтерлі 20 тұрғын үйдің құрылысы аяқталып, ел игілігіне тапсырылды. Ал жердің кезегінде тұрған жандарға 55 гектар жер теліміне инженерлік коммуникациялық инфрақұрылымның құрылысы жүргізіліп, 326 азаматқа берілген. Қысы қатал болғанымен пейілі дархан халқы бар аймақтың басты саласы ауыл шаруашылығы. Бәйдібек ауданының әкімі Бақытбек Танагөзовтің айтуынша, үстіміздегі жылы жергілікті жердің қамбасы астыққа толыпты. Ауданымызға биыл құрылғанына 90 жыл толып отыр. 1928 жылы 26 қыркүйек күні аудан құрылған екен, биылғы жылы 90 жыл толып отыр. Енді осы 90 жылдық кезеңде Бәйдібек ауданы үлкен бір белестерден, кезеңдерден өтті. Үлкен қиыншылықтарда кез болған кез болды. Аудан Ұлы Отан соғысына қатысып, одан кейінгі қиыншылықтардың бәрін көріп, тәуелсіздік жылдарында аудан бір даму жолына түсті. Аудан қазір барлық жағынан алып қарасақ, өніп, өскен, өркендеген елге айналды. Мына облыстағы көрсеткіштерге қарасақ, жалпы ауданның ең үлкен мәселесінің бірі ауданның бюджеті 2 жылдың көлемінде 2 есе өсті. Ауданның егістік жер көлемі 32% өсті. Ауданның инвестиция тартуы бүкіл облыста алдыңғы қатарда тұр. 34 миллиард теңге инвестиция тартылды. Ауыл шаруашылығында мал өнімдері, егін өнімдерінің жөнінде өсім бар. Барлық салаларда үлкен өсім байқалды. Әсіресе әлеуметтік салада үлкен өзгерістер бар. Биылғы жылдың өзінде ауданда 74 нысанда үлкен құрылыстар жүргізіліп жатыр. Барлық елді мекендерге су тартылған, қазір ауданның жалпы сумен қамтамасыз етілуі 83%, газбен тартылуы 20%-ға жетті. Ауданда бір жылдың өзінде қазір 6 мектеп салынды, оның 5-і пайдалануға берілді. Ауданда 12 елді мекенге газ тартылып, оның 8-і осы жақында пайдалануға берілмекші. 8 елді мекенге су тартылып жатыр. Осының барлығы біздің әлеуметтік саладағы үлкен жетістіктеріміз деп есептелінеді. Сонымен қатар мерейтой барысы өңірдің гүлденіп көркеюі үшін аянбай еңбек еткен жандарға құрмет көрсету шарасына ұласты. Яғни ауданның дамуына үлес қосқан азаматтар ауданның құрметті азаматы төсбелгісімен және 90 жыл медалімен марапатталды. Енді ауданның дамуына осы жерде жалпы халықтың бар еңбек қылып жатыр ғой осы жерде. Қазір біздің ауданымыз жалпы айтқанда мынау егін мен мал шаруашылығымен осылай дамып жатыр. Мына ауданымыздың 90 жылдық мерекесімен бүкіл халықты құттықтаймын. Мынау бүгін ауданымыз, халқымыз, мына еліміз бүгін бізге үлкен құрмет медалін тағып отыр. Ауданның құрметті азаматын. Соған өте қуаныштымыз. Мына барлық халыққа жалпы бүгін мереке құтты болсын. Бәйдібек ауданымыздың 90 жылдық мерекесі құтты болсын. Құда қаласа мынау тұғыры биік болсын, еліміз тыныш болсын. Осы Бәйдібектен шыққан ер азаматтардың істеген жұмысы берекелі болсын. Еліміз тыныш, халқымыз аман болсын. Осылайша кең көлемде ұйымдастырылған мерекелік шара соңы әуезді әндерге ұласты. Бәйдібек ауданының 90 жылдығы қараша айының 2-ші жұлдызында ауқымды шаралармен жалғасады. Олай болса, берекелі де киелі мекеннің мерейлі мерекесі құтты болсын. Мақсат Тоқсанбай, Ақшолы Рахманқұлов, Ғалымжан Ерназаров, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі. Шымкентте жастарды қолдайтын Кемел болашақ қоғамдық хор ашылды. Еліміздің белгілі кәсіпкерлерінің қолдауымен ашылған хордың мақсаты жоғарғы білім алуға мүмкіндігі жоқ дарынды жастарға көмек көрсету. Сапалы мамандардың жетілуіне үлес қосатын жоба алдағы уақытта 4 бағыт бойынша жұмыс жасайтын болады. Мемлекет басшысы халыққа жолдаған дәстүрлі жолдауында жастар мен отбасы институтын қолдау мемлекеттік саясаттың басымдылығына айналу керектігін айтқан. Осы мақсатта жастардың сапалы білім алып, білікті маман атануына қолдау көрсететін Кемел болашақ қоры құрылды. Қор болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы аясында жүзеге асқан. Қоғамның назарын дарынды және табысты жастарға аударуды көздейтін жоба 10 түрлі бағытқа басымдылық берген. Бұл мамандықтар қазіргі таңда азаю үстінде. Мәселен, жоғарғы оқу орнына түсетін жастар педагогика, агрономия, спорт, әлеуметтану секілді саланы таңдамайтын болған. Мысалға алып қарасақ, инженерия, агрономия, көптеген жаңалдағы
салада біздер өзіміз мұқтажбыз. Бірақ балдар оқиды, 4 жыл уақытын кетіреді, келетті өз мамандығын өзі білмей жатады. Біз тереңдетіп, кішкене соларға жол көрсетіп, стипендия тағайындап, керекті жаңалдегі кітаптарын алып, керекті заттарын алып тереңдетіп, өз мына жаңалдегі демалыс уақыттарында сол компанияларға барып, өз келешек мамандығымен тереңде танысуға мүмкіншілік беруге сондай жобалар жасап отырмыз. Осында қазір толығымен таныстыратын боламыз. Және де мына біздің Қазақстан елінде жаңалдегі келешекте бір 5-10 жылда 100 мыңдаған біз мұғалім жетіспеуші сондай бір қауіпі бар екен. Осы бағытпен кете берсе дейді, жаңағы біз қазақ тілін беретін мұғалімді 10 жылдан кейін мүмкін Филиппиннен шақыруымыз да мүмкін екен. Қазақстанның әлемдегі дамыған елдердің қатарында өркендеуі бүгінгі студент жастарға көмек қолын созудан басталады деп санайды қор ұйымдастырушылары. Жалпы қоғамдық қор алдағы уақытта 4 бағдарламаны жүзеге асыратын болады. Атап айтсақ, мұғалім мамандығын таңдаған студентке айына қосымша 30 000 теңгелік стипендия тағайындайды. Білім гранттарын ұсынып, болашақ мұғалім бағдарламасын жүзеге асырмақ және студенттердің жұмысқа орналасуын да қамтамасыз етуді көздеп отыр. Шетелдегі көрсеткіштерді айтып кетейін. Шетелде көрсеткіштер біздегі секілді ұлттық бірыңғай тестілеу секілді емтихандар, арнайы емтихандардан өтеді. Арнайы емтихандардан өткеннен кейін біздегі секілді жоғарғы ұпай жинаған оқушылар педагогика, яғни мұғалім мамандығына істейді бағытталады да. Мұғалім мамандығына бағытталады. Және де олар ертең жоғарғы оқу орнын бітіргеннен кейін, аяқтағаннан кейін мектепке келіп, яғни жұмыс істейді. Жақсы, былай айтқан кезде мұғалім, сапалы мұғалім болып келеді. Жалпы сұрақтарыңыз болатын болса, сайтқа кіріп, жаңа біздің почтамызға kemelbolashak@gmail.com почтасына сұрақтарыңыз жазып жіберсеңіздер, біз міндетті түрде жауап береміз оған. Бүгінгі ашылып отқан қордың мақсаты жалпы Кемел Болашақ деп есімін қойып, осында көптеген 10 мамандыққа байланысты біздер шәкіртақы тағайындап отырмыз. Мына көптеген компаниялар, бизнес өкілдері кейбір мамандықтарға зәру. Соларды жаңалығы біз тереңдетіп оқытуға алдын ала көңіл бөлу, өзіне керекті мамандарын алдын ала дайындап беру сондай бағытпен айналысады жалпы қордың мақсаты. Және де одан да басқа мынау біздің елімізде жалпы мұғалімдік саласы өте педагогика саласында мұғалімдер азайып барады екен. Соған сол бағытта шәкіртақы тағайындап мұғалімдердің де санын көбейту, өйткені бизнес үлес қоссын деген мақсатпен біз енді өзіміздің ұрпақ балдарымыздың жақсы оқығанын қалаймыз. Кемел Болашақ қорын қолдауға еліміздің көптеген кәсіпкерлері ниет білдіруде. Халықтың әлеуметтік осал топтарындағы жастарды қолдауға бағытталған қоғамдық қор бүгінде 40-қа жуық студентке көмек қолын созған. Алдағы уақытта бұл санды 200-ге жеткізуді жоспарлап отыр. Аруна Пернебек, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы. Білек сүріндіре алмағанды білім сүріндіреді. Елімізде білім саласындағы жүйені дамыту шаралары барынша қолға алынғанмен шешім таппай отырған олқылықтар бар. Ұстаз бен оқушының арасындағы қарым-қатынас әлі де болса сүйінші сұрарлық емес. Мектептің басты тұлғасы мұғалімдердің мәртебесін көтеру үшін не істеу керек? Ұрпақ тәрбиесіне баланы 18 сағат тәрбиелеген ата-анама әлде 6 сағат білім беретін ұстаз жауапты ма? Өрлеу институтындағы жиында осындай сұрақтар көтерілді. Маған жақсы мұғалім бәрінен де қымбат. Өйткені мұғалім мектептің жүрегі дейтін Ыбырай Алтынсариннің ұлағатты сөзі естен шыға бастаса керек. Жақсы болсын, жаман болсын, әйтеуір ұстаз деген ұлағатты тұлға. Ыбырайға қымбат болған ұстаз бүгінгі жұртқа неге сонша қолжаулық секілді? Ауыр сұрақ.
Сенсация деген интернет қауымда бүгінде ұстаздың бір кемшілігін көре қалса, жарса жарнама айтынды шығарды. Сосын қызды-қыздымен кеткен топ қаусырап тұрған беделді құрдымға жібереді. Әйтеуір соңғы кездері жақсының жақсылығын айтып, нұрын тасталмай жүргендер көбейіп жатыр. Біздің мектептегі балаларымыздың алдында, біздің ұстаздардың үлкен қарызы бар, борышы бар. Себебі біз оларға заманауи білім беріп жатырмыз ба, жоқ па? Біздің қазіргі талаптар, оқушылар бізден артық біліп жатқан жерлер болып жатады. Себебі университет бағдарламасы бұрын бекітіліп қойған стандарт, қазіргі мектептегі Назарбаев зияткерлік мектебінің тәжірибесін алатын болсақ, суммативті бағалау, нәтижеге байланысты бағалау, ол әлі институтта берілген жоқ. Ал бірақ енді біз сабақ беріп жатқан мұғалімдерді институттан білім алған екен, алған жоқ екенсің ғой, сен бұны білмейсің деп лақтырып тастай алмаймыз. Сондықтан мына жерде олардың біліктіліктерін арттырып, қазіргі талаптарға сай қайтадан дайындауымыз керек. Қайтадан дайындау бағдарламасы жасау керек. Жетілдіруіміз керек. Мен ойым сол. Әрине жаңа үш тілдікті енгізіп жатырмыз, ағылшын тілін үйретіміз. Енді ағылшын тілін қазір біліп жүрген мамандарға ағылшын тілін үйреткен, ол ағылшын тілін сабақ беріп кете ала ма, жоқ па, ол белгісіз, бірақ оны бастауымыз керек. Себебі оның бізге алдымызда мысалдары бар. Инновациялық мектептер беріп жатыр үш тілде. Өрлеу педагогикалық қызметкерлердің біліктілігін арттыру институтында өткен жиында ашық диалог алаңына айналды. Білім беру ұйымдарының қызметкерлері саладағы мәселелерге сын емес, қалай шешудің жолдарын ұсынып жатты. Мамандар білімнің былыққа батуы ұлтқа төнген қатер дейді. Эфирді ессіз эстрадамен толтырған телеарналар әлемді біліммен бағындырған жанкешті жандарды насихаттаса, бұл мамандыққа деген құрмет артар еді. Мен қағазға қарамай, ан жаққа шықпай, осылай отырып сөйлесек деп отырмын. Жалпы мына қазақшалап, мына столдың бәрін алып тастап, молдасы құрып, ортамызда кедергі болмаса, одан жақсы болар еді, бірақ енді қыз балаларымыз қызғанышқа кетпеген үйтіп отыра алмайды. Аяқтары ұйып қалады. Бірақ столды жоқ деп есептеп, басшы жоқ, бәріміз бірдейміз деп ортаға талсақ. Енді Түркістан облысы, Шымкент қаласы бұғанға дейін бір білім саласында болды. Қайткенмен де енді Шымкент бүгін республикалық деңгейдегі статус алып отыр. Сондықтан білім саласы осы деңгейге сай болу керек. Келген бетте жаңа Исатай Өмірзағұлы айтты, біз оқытатынымыз, тәрбиелейтініміз бір елдің балалары, бір елдің ұрпақтары. Сондықтан қандай да бір бөліну екі ортада болған жоқ. Білім беру ұйымдарын екі жаққа беру жұмыстары өте бір сондай түсіністікпен жүргізілді. Біздің балаларымыздың бойындағы имандылық, үлкенге деген құрмет, жалпы барлық қасиеттер қалыптасқан. Енді мен өзім білім саласында халықаралық деңгейде бірнеше жыл сарапшылармен жұмыс жасадық. Мына болашақ бағдарламасы бойынша шетелге мамандарды оқытумен айналыстым. Сонда шетелдік эксперттер, сарапшылар қазақ баласының бойындағы білімге деген құштарлық, қанында бар қасиет олардың жаңағы шет тілде сөйлеуінің тілдің тазалығын айтады. Ағылшын тілін шетелдік маманмен бірдей акцентсіз қалай сөйлейсіздер оқушыларымыз, студенттеріміз. Сондықтан осыны ары қарай дамытып, сол балаларға сапалы түрде енді халықаралық деңгейден білім жағынан сапаны арттыру біздің ең басты мақсатымыз. Ал тәрбие жағынан айтарымыз бұл барымызды бағалау. Құрметті әріптестер, Түркістан облысынан келіп отырған әріптестер, барлықтарыңыздың қызметтеріңізге, істеріңізге сәттілік тілейміз. Білім саласында енді бір-бірімізге жақын болып жатқандықтан тек қана осылай тәжірибе алмасып, білім саласын бірдей дамытып жеткізе берейік. Түркістан облысы мен Шымкент қаласы бірлесіп ұйымдастырған бұл жиында илегені бір терінің пұшпағы болған қызметкерлер жиылды. Жасырмай айтылған жайт көп. Мәселен, биылғы жылы Түркістан облысы бойынша ұстаздар аттестациялаудан өткен. Сонда 60% жақсы көрсеткішпен көзге түссе, 40% өтпей қалған. Білім сапасы қазақстандықтардың әл-ауқатының өсу кепілі тақырыбында өткен. Ашық алаңда осындай мәселелерге қатысты баяндамалар жасалды. Бірақ бұл жолы параққа үңілгендер сирек болды. Дәл осы бағытта бүгінгі күні мына білім берудің бағалау жүйесін қадағалауда алдағы уақытта осы білім бақылау департаменттерінің тарапынан мына PISA, SAT немесе мына ISTE бағдарламаларының жүйесінде енді сіздердің білім мекемелеріндегі білім жүйесі зерделенетін болады.
тексерілетін болады, қадағалынатын болады. Дегенмен осы департаментқа келгенде не істедің деп мағанда түркіні сұрақ қояды ғой. Осы бақытта осы бақылау, қадағалау жүйесін басқарманың біздің департаменттің тарапынан электронды түрде нұсқасын біз дайындадық. Білім министрлігінің алдында осы мәселеде алдағы осы айдың соңында егер біз осы ұсыныстарымызды енгізіп көреміз, мектепте де бұл қиын емес болды. Өздеріңіз білесіздер, мына балабақшаға қабылдауда, жұмысқа қабылдауда, электронды жүргізуде, осы Шымкент қаласына жүргенде осы электронды жүрде жүргізілді. Жиынның түйіні мынау: ұлағатты ұстаздың беделін көтеру үшін үш жұмысты қолға алу керек. Нарықтық заманда айлығы шайлығына жетпейтін қауымның арасынан ұстаздарды алып шығу керек. Өсіп келе жатқан ұрпаққа мұғалімнің мәртебесін, абыройын үлгі ету. Сан мыңдаған қоғамдағы жұмыстарға тарта бермей, біліммен құқығын қорғайтын орта керек. Міне осындай ұсыныстар ескерілсе, елдің ертеңі үшін елеулі іс болмақ. Бағланбай Көбекқызы, Ақжол Рахманқұлов, Айғақ қоғамдық телеарнасы. 2019 жыл мемлекет басшысының жарлығымен жастар жылы болып жарияланды. Бұл жаңалықты Түркістан облысының жастары ыстық ықыласпен, асқан қуанышпен қарсы алды. Осы орайда облыстық жастар ресурстық орталығының бастамасымен Сырлы Созақ жеріне пресс-тур ұйымдастырылды. Арнайы ақпараттық топ жергілікті жердің жастарымен жүздесіп, жұмыстарымен танысты. Мақсат жергілікті жердің үздік жастарын бұқаралық ақпарат құралдары арқылы таныту. Жансая Елімесованың бейне сюжеті. Елбасының жолдауы жастар үшін қашанда бір жол серік іспеттес. Себебі мемлекет басшысы әрбір жолдауында болашақ жастар үшін нақты бағдарды бекітіп, діттеген мақсаттарын айқындап береді. Осы орайда Түркістан облыстық жастар ресурстық орталығы қала аудандарда жастар саясатын дамыту сатысымен жүзеге асырылу барысын бақылау үшін Созақ ауданы Шолаққорған ауылына табан тіреді. Бірінші кезекте Street Workout спорт алаңшасының ашылу салтанаты рәсімі өтті. Шара барысында Түркістан облыстық отбасы, балалар және жастар істері жөніндегі басқарма басшысы Балмаржан Нарбеков мен Созақ ауданы әкімінің орынбасары Ағаділ Сатыбалды сөз алып, жастарды салауатты өмір салтына шақырды. Жастардың бос уақыты болмау керек. Жастардың әрбір уақыты тиімді пайдалануымыз керек. Біздің аудандық жастар ресурстық орталығы осы бағытта үлкен қызметтер атқарады деп сенеміз. Елбасының өзі әрдайым, әр жолдауында жастарды назардан тыс қалдырмайды, жастарға көптеп көңіл бөлінуде. Облыс әкімі үнемі әр жиналыста жастарға көптеген жастардың дұрыс мамандық таңдау үшін, жастардың өмірде өздерін жаңағы өмірлік жарын таңдауда, отбасын құруда, жас отбасыларды қолдауда көптеген бізге тапсырмалар береді. Елбасымыздың 2020 жылға дейін халықтың 30% бұқаралық спорт түрімен айналысуға белгіленген межесі болатын тұғын. Бүгінгі күнге қарайтын болсақ, 26% қамтылды деп айта аламыз. Сондықтан да осындай үлкен шаралардың басында жастарға жанашырлық білдіріп, тек қана осындай спорттық алаңшаларын ашып, елдің игілігіне беріліп жатқан шаралар құтты болсын. Қазіргі мынау жарысқа сәттілік тілейміз. Тек қана жастарымыз алға, осындай үлкен шараларда белсенділікпен атсалысуға шақырамыз. Айта кетейік, бұған дейін дене шынықтырудың бір түрі болып келген стрит воркаут бүгінде спорттың жаңа түріне айналды десе де болады. Онда жастар турникте, қырлы бөренелерде және басқа да қондырғыларды әртүрлі күрделі жаттығулар жасайды. Мұнан соң ақпараттық топ Созақ ауданының орталығынан 70 шақырым ары орналасқан Созақ ауыл округіне ат басын бұрды. Мұнда Қазақстандағы Өзбекстан жылына орай ынтымағы жарасқан атты аспаздар жарысы өтті. 11 мыңға жуық халқы бар Созақ елді мекенінде бүгінде тұрғындардың 30% өзбек ұлтын құрайды. 80 жылдан бері аталған жерді паналап келе жатқан халық осы күнге дейін жергілікті халықпен ынтымағы жарасып келеді. Аталған жарысқа жергілікті ауылдардан 8 үміткер қатысуда. Барлығының діттеген мақсаты бір – жеңіске жету, екі ел арасындағы бірлікті нығайту. Созақ ауылында қаншама мекемелер бар. Солардың арасында біздің өзбек ұлтынан да қыз жігіттер, жұмысшы қызметкерлер жұмыс жасайды. Енді бүгінгі мақсатымыз өткізіліп жатқан ынтымағы жарасқан ел, елбасымыздың айтқанындай биылғы жылды Өзбекстан жылы деп қабылдаған
соның аясында өткізіліп жатқан үлкен іс-шара бұл. Жалпы оңтүстік Қазақстан облысы бойынша да өтіп жатыр. Оның ішінде біз енді бір Созақ ауылында да бүгінгі міне арнайы сайыс өткізіп жатыр. Оған қазір 9 мекемеден өзбек ұл-қыздар қатысып жатыр байқауға. Біздің мақсатымыз сол екі елдің арасындағы ынтымақтықты, бірлікті нығайту, мәдени көпшілік жұмыстарын көбейту мақсатында өткізіліп жатқан байқау. Жарыс сәлемдесу игі дәстүр киелі, дастархан көркі нанмен, өнерлінің өрісі кең атты тақырыптарда үш кезең бойынша ұйымдастырылған. Аталған шара Түркістан облыстық жастар ресурстық орталығының басшысы Береке Дүйсебеков пен ауыл әкімі Байзақ Әменов ауыл ақсақалдарының сөзімен ашылды. Одан кейін біздің Созақ ауылының өзі, өздеріңіз білесіздер, жаңа 40-38% өзбек ұлтынан десек, барлығымыз ауылымыз араласып, қойымыз қораласып, төсекте басымыз төскейде малымыз қосылып жатқан кереметті елміз. Мына Созақ ауылын өздеріңіз білесіздер, 40 жылдай өзбек ұлтынан Батавия Атаманов басқарса, мына Созақ ауылы өкілін сол кісінің ұлы 1999 жылдан 13 жылға дейін ауылдың әкімі болды. Мінекей бұның бәрі де бір бірімізге деген сыйластығымыз, бір бірімізге деген бауырмалдығымыз болып отыр. Мінекей соған байланысты мынау жаңа март айында Өзбекстан Республикасы мен Қазақстан Республикасының президентінің келісімімен Қазақстанда Өзбекстан жылы есептелген. Соның бір пара өздеріңізге білесіздер, Сайрам ауданына Шымкенттен арнайы өзбек драма театры келіп концерттер қойып жатыр. Жақында ғана мынау Түркістан облысында, Түркістан қаласында үлкен іс-шара болып өтті. Ол іс-шараға біздің Созақ ауылынан 7 тарта адамдар бар, өнер көрсетіп сол өнерді тамашалап қайтты. Мінекей бұл да болса біздің Созақ ауылының, бұл да болса біздің қазақ халқының бауырмалдығы, бір біріне деген сүйіспеншілігі, бір кең ұлт дегені ол баршамызға мәлім. Қазақстанда 130-дай ұлттың ұлттар мен ұлыстар тұратын болса, соның барлығының тілейтіні осы қазақ халқының, қазақ жерінің амандығы. Осылайша елбасы жолдауын насихаттау мақсатында ақпараттық топ «Қазатомпром» Сауран компаниясының жас мамандарымен жүздесті. Жиын барысында облыстық жастар орталығының басшысы Береке Дүйсебеков және Созақ ауданы жастар ресурс орталығы басшысы Жеңісәлі Төлепбергенов сөз алып, өндірістік саланың өрлеуіне жастардың ықпалы зор екендігін атап өтті. Биылғы елбасының жолдауы шын мәнісінде алып қарайтын болсақ, өте бір ерекше қуанышпен, ықыласпен қабылдайтын жолдау болды негізі. Себебі елбасының жолдауын енді өздеріңіз білесіздер, бұл үлкен бір құжат қой былайша айтқан кезде. Ол мемлекеттегі жаңа бір серпіліс беретін, жаңа бір былайша айтқанда толчок болатын бір үлкен құжат. Ол құжатты негізгі іске асырушы, оның негізін шарапатын көруші ол Қазақстан халқы. Ол сізбенен біз әрбір Қазақстан халқының азаматының табысты, тұрмысы жағдайы жақсы болуы осы жолдауда жан-жақты қамтылған. Оның ішінде мен ерекше айтып өтетін мәселе мынау қазіргі таңда келесі жылы елбасының 2019 жылы жастар жылы деп жариялауы бұл бүкіл Қазақстанның жастарын қуантты. Неге? Себебі келесі жылы Құдай қаласа жастар жылы болатын болса, қазіргі таңда осы жастарды саясатын дамыту бойынша үлкен жол картасы әзірленіп жатыр. Бұл жерде тек қана мысалы енді сіздерді алып қарайтын болсақ, біз тек қана жұмысшымыз, өндіріске келеміз, 8 сағат жұмысымызды жасаймыз, үйге барамыз, үйдің шаруасы бар, айлығымызды аламыз тұрақты түрде. Бірақ дегенмен де біз мемлекет тарапынан қаншама қосымша мүмкіндіктер жасалып жатыр ғой. Мемлекеттік бағдарламалар мысалы, араларыңызда отбасы құрған азаматтар бар, бала шағаларыңыз бар. Мінекей солардың барлығы қазіргі таңда қандай мүмкіндіктер бар сізбенен бізге жасалып отырған. Қазір мына өздеріңіз білесіздер, қол жетімді тұрғын үй мәселесі. Қазір мына 7-20-25 деген үлкен бағдарламасы іске қосылды. Мен жаңа сұрастырып білсем, орташа айлық жалақысы сіздерде өте жоғары мысалға да. Осында отырған әрбір жұмысшы өзіне сапалы баспана алуға мүмкіндігі бар. Мінекей оның барлығы осы мемлекеттен жасалып отырған мүмкіндіктер. Осы жас отбасыларға, жас мамандарға, жас жұмысшыларға деген сияқты. Сондай ақ жиын барысында компания басшылығы жастардың алға қойған мақсаттарын іске асырып, оларға барша жағдай жасалып жатқанын тілге тиек етті. Жиынды қорытындылаған Береке Талғатұлы аудандық облыстық көлемдегі өндіріс салаларында жұмыс жасайтын жастар арасында түрлі жарыстарға шығатын командалар жасақтауға ұсыныс білдірді. Біздің барлық жұмысшыларымыздың 35%-ын 20 жас пен 32 жас аралығында жастар құрайды. Өзіміздің ұйымымыз бар, жастар ұйымы. Ұйым әрдайым жарыстарға, өндірістік арасында спартакиадалар, футболдарға, квн-дерге қатысып тұрады. Алдағы мақсатымыз бүгінгі
на береге талғатының елбасының халқа жолдауының үндеу насихаттағаннан кейін біздің алдағы жоспарымыз бірге бірлесіп жұмыс жасап жастар ұйымын мекемен басқа да мекемелермен сайысқа түсіруге болмаса басқа да жарыстарға жіберуге ақылдаса жұмыс жасаймыз деп ойлаймыз болашақта. Сонымен қатар аталған күні Созақ аудан әкімдігі жүлдесі үшін аудан қалалық жастар ресурстық орталық қызметкерлері арасында кіші футболдан алғаш рет турнир ұйымдастырылды. Шара мақсаты аудан қала орталық жастарының қарым-қатынастарын арттыру, салауатты өмір салтын ұстану. Таласы тартысқа түскен жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Бұл турнирдің мақсаты бұл турнир аудан жастарымен емес, бүкіл облыс көлемінде облыс жастар орталығын жастар ресурсы орталықтары арасында болып отыр. Бұл әр аудандағы жастар ресурсы орталықтарының бәрі бір-бір командадан келіп, қазіргі таңда өзіміздің облыс жастар орталығынан бір команда келіп, аудандардың түгел командалар қатысып жарыс өтіп отыр. Бұл жарыстың мақсаты достықты, бір-бірімен жастар орталық мамандары бір-бірімен қарым-қатынас жасау. Бұл идея авторы енді өзіміз, Құдай қаласа келесі жылы осы 19-шы жыл жастар жылының құрметіне біз енді бұл жарысты Түркістан облысында, Түркістан қаласында, Түркістан облысының жастар ресурсы орталық коммуналдық мемлекеттік мекемесінің арасында бұдан да үлкен қып, бұл тек қана футболдан емес, басқа сала сайыстарда қосып үлкен қып аудан әкім жүлдесін Түркістан облысында, Түркістан қаласында қойсақ па деген мақсатымыз бар 2019 жылға. Айта кетсек, бүгінде Түркістан облысында 523402 жас бар. Яғни Түркістан облысының халық саны 991351 адам болса, соның 26% жастар құрайды. Елдің келешегі тәуелсіздіктің тұтқасын ары қарай ұстайтын, іске асыратын да әрине жастар екені даусыз. Сондықтан да елбасы қашанда жастардың мәселесіне ерекше назар аударып, әрбір жолдауында жастарға үлкен ықылас танытуда. Келер жылдың жастар жылы деп жариялануы өңіріміздегі жастар саясатын одан ары дамытып, тың серпін береріне сенімдіміз. Жансай Лемесова, Ғалымжан Мамыт, Айға қоғамдық телеарнасы. Қазір арнада шағын жарнамалық үзіліс, жаңалықтарымызды жалғастыратын боламыз. Лидер оптика салоны ақпараттарымыздың демеушісі. Е, қайдан? Е, мына базардан келе жатыр. Мына ашкет сатып алдым. Жараса ма көріңдерші? Қой. Не болды? Жараспай ма не? Жоқ, бір шығырышке. Сен мынау лидер оптиканы көрдің бе? Жоқ. Көзілдіріктің отаны сол жерде. Е, барып көрейік та онда. Мына жақ жүр, көрсін. Міне, лидер оптика. Осы жер ма? Саламатсыздар ма? Саламатсыздар ма? Саламатсыз. Қарындас, бізге көзілдірікті көрсетіңіз. Мынаны көріңіз. Міне, көзілдірік десе көзілдірік. Е? Базарымыз бағанадан бері лидерге алып келсеңдер болады ма? Айттыңыз. Лидер оптикаға келіңіздер! Жалғастырайық, спорт елдің мерейін асырып, абыройын тасытатын сала деген елбасының сөзіне қосылған Петроқазақстан компаниясы еліміздің теннисшілеріне қолдау көрсетіп келеді. Бүгін аталмыш компанияның қолдауымен қаламызда 12 жасқа дейінгі жеткіншектер арасында теннистен республикалық Шымкент сыр турнирі өтті. Айтолқын Молдабекова тарқатады. Дені сау ұлт бәсекеге қабілетті келеді, ал спорт денсаулықтың кепілі. Қазақстан теннис федерациясының Шымкент қаласындағы филиалында 10-12 жас аралығында жеткіншектер арасында бір аптаға созылған теннистен республикалық Шымкент кап турнирі бүгін мәресіне жетті. Ал Петроқазақстан компаниясы турнирдің ұйымдастырылуына атсалысып, жас спортшыларды қолдап, жеңімпаздарды түрлі сыйлықтармен марапаттады. Бәрінге мәлім, Петроқазақстан компаниясы кәсіби болды. Бірақ біз қолымыздан келген шашамамыз дегенше, осында қалада өзіміздің мегаполис, жаңа мегаполис үшін қаламызда үлкен теннис спорт саласын көтерейік жастардың арасында деп сондай болашақта мақсатымыз. Жаңа кішкентай балалар көбінесе денсаулыққа, спортқа мынау үлкен күрделі бір ерекше бір спорттың қолға алса екен, үйренсе екен деп оның мақсатымыз сол. Турнирге Астана, Тараз, Орал, Өскемен, Қызылорда, Ақтөбе, Қостанай, Алматы қалаларынан 70-ге жуық жас спортшылар келіп қатысты. Төрешінің айтуынша, барлық спортшылар жоғары дайындықпен келген. Но в последнее время Федерация Казахстана очень проделала огромную работу по развитию тенниса и популяризации его в Казахстане. Я очень могу выделить, что
хорошими темпами в городах. Допустим, несколько лет назад я даже не думал, что там появятся теннисные центры. А сейчас, благодаря президенту Федерации Владимиру Витовичу, практически во всех регионах есть хорошие теннисные центры. Жерлестеріміз намысты қолдан берген жоқ, женіс тұғырынан көрінді. Қыздар арасынан Қойлыбаева Қарахат бірінші орынды еленсе, ұлдар арасынан Ибрагимов Дамир женіске жетті. Аралас жұптық разряд бойынша Тараздан келген Крымкова Анастасия және жерлесіміз Тазабеков Даниел женісті қанжығасына байлады. Рахмет осы тренерге, жақсы тренерок көстеп бергенде, жақсы ойнақты қыздырымда. Маған ұнады осы жарыс. Кішкене қиын болды, бірақ тұрсым бірінші орын алуға. Жүздерінде ұшқын бар жас спортшыларымыз болашақта бұдан да биік белестерден көрініп, еліміздің мерейін асқақтатады деп сенеміз. Айтолқын Молдабекова, Бағдат Төреханов, Айғақ қоғамдық телеарнасы. Жылдың қазан айында жүргізілген рейттік іс-шара кезінде Келес аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері жергілікті тұрғынның автокөлігін тоқтатып, тексеру барысында сіріңке қорапшасына салынған өсімдік тектес есірткі заты тәркіленген. Сараптамаға сай тәркіленген есірткі затының жалпы салмағы 4 грамды марихуана болып шықты. Екі күн өткеннен кейін Келес ауданының тағы бір тұрғынынан жедел іздестіру барысында есірткі бумасы табылды. Сараптамаға сай есірткі затының жалпы салмағы 90 грамды құрайды. Қазіргі таңда бұл жайт бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Абай ауыл тұрғыны 88 жыл туылған азамат Абай ауыл Қонаев көшесі бойында өзінің бас 21.07 автокөлігімен тоқтатылып, тексеру барысында автокөлігінің ішінен және өзінің қалтасынан есірткі затына ұқсас зат анықталып, айғақ зат ретінде тәркіленіп алды. Ол оқиға бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 296 бабының 2-ші бөлігі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легіміне осындай болды. Әр күнне көтер жаңалығымыз жағымды болсын. Мен сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамын. Аман болыңыздар.